Assalamualaikum қадір мен көрімін, шоқылай ғарнасын көріп атыстар. Бүгін бізде мұндай абзорда ремонтқа келіп түскен телефон ол Nokia телефоны. Nokia неші екен белгісіз, ен көрген жоқпын. Яғни Nokia телефондардың, оны смартфондарында номер тіркейтін кезде, немесе бір көсі SMS жіберіңіз керек болса, мысалы мына жерде бізде актив номерін тіркеу керек, және актив номерін тіркейін десек, 6007-ге ин бармай жатыр, жіберілмейді, қараңыздар. Инде жіберу үшін отправить деген болса, чтобы отправить перейдет настройка устройства включить доступ к платным. Мына жерде жазу шығып жатыр өзі. Сообщение отправим, нажмите, чтобы повторить попытку дейді. Оны қайтадан жібере берсеңіз жіберілмейді. Ол үшін біздерге настройка кір деп өзі айтып тұр екен телефон. Ал Samsung-тарда ондай жоқ. Samsung-қа байланысты біздің видео каналымызда видео болу керек, жаңылыспасам. Ол үшін не істейміз енді біз? Nokia-ның настройкасына кіреміз. Настройкаға кірдік те, мына поискқа жаза саламыз. Егер де поискқа жазылмай жатса, приложениеге кіресіздер. Приложениенің ішінен сообщениені тауып аламыз. SMS мінекі сообщение. Және бұл жерден SMS деп тұрған жері бар. Да деп тұр. Осы жерге басамыз. Және специальный доступ дегенге басамыз. Және бұл жерде доступ к платным SMS деген тұр. Мына жерде доступ к платным SMS деген болады. Және бұл жерде нет приложениесы доступом деп тұрады. Кейін сәл күтсеңіздер, мына шығады. Сообщение не разрешат деген тұр мына жерде. Осыған басасыздар да, осы жерде спрашивать деген қойып қоямыз. Және мына жерге барлығын шығып кетеміз де. Қазір күтейік, SMS-ке кіреміз. SMS-ке кіреміз де жаңағыдай, мына жерден байқап көреміз енді отправить деп. Және мынау бізден бағана басында осылай сұраған жоқ, осылай сұрау керек негізі. Осы жерде көпшілік адам мынаған птичке қояды да, не разрешат, всегда разрешат деген басып қояды. Оған баспай ақ, отправить деген баса беру керек. Және байқап көреміз осылай. Отправка барамын деген. Осыдан отправка баратын болса, онда бұл мәселе шешілген болып саналады. Егер де бармай жатса, онда телефонды бір өшіріп қосасыздар. Мінекей, көріңіздер ғой, SMS келді. Құрметті абонент, нөмірді тіркеуге сұранымыңыз өңделуде. Нәтижесі SMS түрінде күтіңіз дейді. Енді, яғни біздің SMS кетті. Енді 6006-ға жіберу керек. Бұл жерге адамда нөмірін жазып жіберген екен. Кеңіздер одан да бітесе аламыз. Мына кісінің үйінен көшіріп аламыз да. 6006-ға басамыз. Nokia ставить. Отправить. Және тағы сұрайды, біз отправить дейміз. Птичке қоймаймыз ана жерге. Кеңіздер моделін көре берейік. Қайтып кіре саламыз. Nokia, ол телефоны Android 7 бір екен. Nokia 2 екен екен аты көрініп тұр ғой. Nokia 2. Та 1029. Бұл тек қана номер тіркеу дейміз. Осылай SMS беруге жіберу керек болса, бағалмай жатса, осылай настройкасынан дұрыстап алсаңыздар болады екен. Біздің қолымызда екінші бір телефондар. Аккаунтқа түсіп қалған екен. Мінекей, только что дейді. Отправление барылды. Болды, нөміріміз осылайынан тіркеп аласыздар. Nokia 2 телефонында осылай. Не дайын болды. SMS баратын болды. Егер видео ұнаған болса, пайдасы тиген болса, SMS жіберіп, нөміріңізді тіркей алған болсаңыздар, онда каналға міндетті түрде тіркеліңіздер. Сіздермен бірге болған Шоқылай қарнасы, оның жүргізушісі мен Дәулет. Сау болыңыздар.